Оңтүстік Кореяда 5,4 балдық жер сілкінісінен 1500-де адам баспанасыз қалып, 57-сі жараланды. Зардап шеккендер қауіпсіз жерлерге орналастырылып, оларға көмек көрсетіліп жатыр. Ассошиэйтед Пресс агенттігінің хабарлауынша, дүмпу ошағы елдің оңтүстік шығысындағы порттық Пхохан қаласының маңында 9,3 шақырым тереңдікте анықталды. Табиғи апаттан 1000-ға жуық үй қирап, ондаған ғимарат бұзылып, көліктер зақымдалған. Апатқа байланысты университеттерде оқу-жаттығулар жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар ел астанасы Сеулден 300 шақырым қашықтықта да жер теңселген. Былтыр 42 айында осы аймаққа жақын орналасқан Кенджу қаласында 5,8 балдық зілзаладан ондаған адам жараланған болатын.